Қайырлы кеш, ұлттық арнаның ақпарат қызметі өз жұмысын жалғастырады. Студияда Армангүл Тоқтамұрат, сурдодармашы Шырын Жаңғабыл. Құрметті көрермен, тағы да айта кетейін, бүгін біз таңғы 7-ден бастап тікелей эфирде жұмыс істеп жатырмыз. Еліміздің барлық аймағында, тіпті шетелде де біздің тілшілер таң сәріден сайлау учаскелерінен соңғы жаңалықтарды жеткізуде. Ақпараттың жұмысы түнгі 1-ге дейін жалғасады. Ендеше соңғы деректерді ұлттық арнадан біліңіздер. Я сағатлы тура 8-ді соқты. Демек, ел аумағының басым бөлігінде сайлау учаскелері жабылып жатыр деген сөз. Мәжіліс пен мәслихат депутаттарын сайлауға шет елдерде жүрген қазақстандықтар да қиындықсыз қатысуда. Ол үшін әлемнің әр түкпірінде елшіліктер сайлау учаскелерін ұйымдастырған. Жаңа ғана сыртқы істер министрінің орынбасары Роман Василенко орталық сайлау комиссиясына барып, ол жақтағы науқан барысы туралы есеп берді. Әріптесім Оңғар Алпысбайұлы тікелей эфирге шығып толықтырсын. Оңғар, сөз өзіңізде. Армангүл, сыртта жүрген қазақстандықтардың азаматтық құқығын жүзеге асыру үшін әлемнің 62 елінде 77 сайлау учаскесі жасақталған. Ол жерлерде барлығы 12 мыңнан астам адам дауыс бере алады. Дәл қазірге дейін 5 мыңы өз таңдауын жасап үлгерген, жасақталған 77 учаскенің 11-і уақыт айырмасына байланысты жабылып та қалды. Ал ең кеш жабылатын учаске Сан-Францискода орналасқан, ол Астана уақытымен ертең таңғы 9-да жабылады. Сыртқы істер министрінің орынбасары Қазақстандағы науқан келген шетелдік байқаушылар туралы да ақпарат айтты. Барлығы 41 ел мен 12 халықаралық ұйымнан 793 байқаушы тіркелген, оның ең көбі Еуропалық қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымынан. Сонымен қатар сайлау туралы ақпарат таратуы үшін 236 шетелдік журналист аккредитациядан өткен екен. Олардың көпшілігі Астана мен Алматы қалаларынан ақпарат таратып жатыр. Ал жаңа ғана ел ішіндегі сайлау учаскелерінің басым бөлігі жабылғаны белгілі. Дәл қазір орталық сайлау комиссиясы соңғы ақпарат аппаратты жариялау үшін брифинг дайындап жатыр. Ол ақпаратты сәл кейінірек жеткіземіз. Армангүл. Рахмет, Оңғар. Сонымен таңнан басталған қарбалас аяқталуға жақын, өйткені еліміздегі сайлау учаскелерінің басым бөлігі жабылды. Сөйтіп комиссия мүшелері бюллетендерді санауға кірісті. Себебі тәртіпке сәйкес дауыс санау жергілікті уақыт бойынша 20:00-ден кешіктірілмей басталу керек. Толығырақ тікелей байланысқа шыққан тілшіміз айтсын. Душан, бюллетендерді санау процесі қалай жүріп жатыр? Сіз эфирдесіз. Сағат тілі кешкі 8-ді көрсеткенде еліміздің басым бөлігіндегі сайлау учаскелерінде дауыс беру тоқтатылды. Біз тұрған Астанадағы нөмірі 111-ші сайлау учаскесінде де қазір есіктер жабық. Енді учаскелік комиссия төрайымы қазір мына мөрленген жәшікті ашып, ішіндегі бюллетендерді шашып, барлығын санайды. Ол үшін ең алдымен бюллетендердің әрқайсысын түс-түсіне бөліп, жарамсыздарын алып тастайды. Яғни шимайы бар, кімге дауыс берілгеніне түсініксіз бюллетендер есепке алынбайды. Жалпы бюллетендерді санау тіпті таңға дейін жалғасуы мүмкін дейді комиссия мүшелері, өйткені бұл өте жауапты іс. Ал айта кету керек, еліміздің батысындағы сайлау учаскелерде уақыт айырмашылығына байланысты дауыс беру әлі де жалғасып жатыр. Ал шетелдердегі Вашингтон, Нью-Йорк, Оттава секілді қалалардағы елшіліктегі дауыс беру учаскелерінде тіпті дауыс беру таңға дейін жалғасуы керек. Армангүл, әзірге осы. Рахмет, Душан. Жаңа ғана айтқанымдай, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі және мәслихат депутаттарын сайлауға қатысты ұлттық арна тілшілері сағат сайын ақпарат таратып жатыр. Өңірлердегі және шетелдегі тілшілер әр сағаттың басында ең соңғы жаңалықтарды көрерменге ұсынады. Қазір де әріптестерім тікелей байланысқа шығып тұр екен, сөз тізгінін берсек. Әріптестер. Рахмет, студия. Сағат 20:00-де барлық сайлау учаскелерінің жабылатыны белгілі. Дегенмен орталық сайлау комиссиясының жұмысы мұнымен тоқтамайды. Себебі батыс өңірлердегі учаскелер әлі де бірнеше сағат жұмыс істейтіні белгілі. Орталық сайлау комиссиясы қорытынды брифингті сағат 22:00-ге жоспарлап отыр. Қазақстандықтардың қазіргі ақпарат бойынша сайлауға қатысу белсенділігі өте жоғары. Бұл статистикада алдағы бірнеше сағатта әлі өзгеретіні анық. Ал Алматыдағы жағдай қандай екен? Әріптесімізден білейік.
Кеш жарық Алматыдағы 600 сайлау учаскесіндегі дауыс беру жаңа ғана тоқтатылып, бюллетендерді санау басталды. Сайлау процесін халықаралық және отандық байқаушылар таңнан бері бақылады. Ендігі сөз кезегін Семей қаласындағы әріптесіме берейін, Ержан. Кеш жарық қазір ғана облыста 478 сайлау учаскесі өз жұмысын аяқтады. Өңірде 416 мыңға жуық сайлаушы бар. Күні бойы олардың көпшілігі өз таңдауын жасады. Ал сайлау комиссиялар болса, дауыс санау жұмысына кіріскен. Қазір мен сөз кезегін Қарағанды облысындағы әріптесім Руслан Нұрланұлына беремін. Қалғанша Қарағанды облысында да сайлау өте жоғары деңгейде өтті. Өңірде 654 сайлау учаскесі жұмыс істеді. Мамандардың сөзінше, олардың барлығы да сайлау тәртібіне сай жабдықталған. Ал Түркияда сайлау әлі жалғасуда. Хайдос, саяси науқан қалай өтуде? Қайырлы кеш, Руслан. Я Стамбулда қазір кешкі сағат 5-тен асты. Дауыс берудің аяқталуына әлі 3 сағаттай бар. Дегенмен осында тіркелген азаматтардың басым көпшілігі өз таңдауын жасап үлгерді. Стамбулға көршілес Бурса, Сакария қалаларынан да дауыс берушілер арнайы келіп саяси науқанға қатысты. Жалпы Түркияда Анкара, Стамбул және Анталия қалаларында 3 сайлау учаскесі бар. Анадолы жерінде шамамен 4000-дай қазақстандықтың дауыс беру құқығы бар. Ал мұндағы науқанның қорытындысы жайлы алдағы шығарылымдарда толықтырып айтамын. Студия. Рахмет, әріптестер. Ал Маңғыстауда дауыс беру әлі жалғасып жатыр. Осы сағатқа дейін сайлаушылардың қанша пайызы таңдау жасаған екен? Аягөз Оралбай қызы соңғы ақпаратты бөлісуге әзір. Аягөз, өзің тұрған учаскеде сайлаушылардың белсенділігі қандай? Аягөз. Қайырлы кеш, Армангүл. Мен қазір нөмірі 51-ші сайлау учаскесіндемін. Дауыс беру әлі жалғасып жатыр. Саяси науқанның барысын мұнда 20-ға жуық байқаушы мен кандидаттардың сенімді өкілдері бақылап отыр. Ақпейбі қолдаған қызы, дауыс берушілердің белсенділігі қалай болып жатыр? Таңертең 10-нан кейін сайлаушылар көп келді. Әлде уақытымыз бар, әлде келіп жатыр. Бүкіл жағдай жасалып отыр. Уақытын үнемдеу үшін сайлаушылар күтпеу үшін 7 мүше осы жерде жұмыс жасап отыр. Рахмет. Аймақта 247 сайлау учаскесі жұмыс істеп жатыр. 137 кандидат тіркелген. Қазіргі уақытқа дейін 418 мыңнан астам дауыс берушінің 54%, яғни 226 мыңға жуық адам өз таңдауын жасаған. Қазір мен сөз кезегін Қарағандыдағы әріптесім Русланға беремін. Аягөз, қарағандылықтарында сайлауға белсенділігі жоғары болды. Облыс бойынша 761 мыңнан астам сайлаушы тіркелген. Соның 60%-дан астамы сайлау учаскелеріне келіп, өз дауыстарын берді. Жалпы нақтылап айтатын болсақ, облыс бойынша Балқаш, Приозерск қалалары менен Шет, Ақтоғай аудандарының тұрғындары сайлауға белсенділігімен ерекшеленген. Облыс бойынша 654 сайлау учаскесі жұмыс істеді. Олар тура сағат 8-де есіктерін жауып, қазір бюллетендерді санау жұмыстары басталып кетті. Дәл қазір менің жанымда тарих ғылымдарының кандидаты, қоғам белсендісі Кентбек Салават Қамшыбайұлы тұр. Сайлау учаскелерінде болып сіз белсенділік қалай халықтың? Бүгін біздер баршамыз, барша қазақстандықтар тарихи сәт, тарихи күнге куә болып отыр. Біріншіден, мемлекеттің басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев 2022 жылдың 16 наурызында өздеріңізге белгілі жаңару мен жаңғыру жол мәселесіне байланысты үндеуін жолдауын жариялап еді. Осының негізінде референдум өткізілді. Ал енді 1-қыркүйектегі 2022 жылғы жолдау осының нақты істеріне болашаққа қадам демократиялық әділетті әділ Қазақстанның мәселесіне ден қойды. Ерекше бір қуантарлық жағдай, бүгін таңда әсіресе мынау мен болған сайлау учаскелерінде жастардың белсенділігі. Соның ішінде үлкен бір мағлұмат ала келдім. Біздің облысымызда 13 мың сайлаушы алғаш рет дауыс берейін деп отыр екен. Солардың, оның ішінде жастарға қарап отырып, қоғамға, өмірге, еліміздің болашағына бейжай қарамайтындығы көңілді қуантты, жұбантты, ертеңгіміздің болашағы тамырымызды тереңдететін, жапырағын жайқалтатын жастардың өсіп келе жатқанды қуантты. Осылардың ішінде қарап отырсаңыздар, егерде партиялардың, партиялық тізіммен өтетін үміткерлердің бір мандатты
okurukterden sunğan, ısınılğan ümitkörlerden olardın içinde jastardın köpte boluğu öte bir kuanış şağday. Mına o jastardın içinde joğarğı oku orındarının studentler belsendilik tanıttı. Sonun içinde Evni Arslanlı Bökötov atında Qarağanda Üniversitetinin Teknikalık Üniversitetinin studentleri. Mına o aldımızdağı ülken dodada 100'den çürük 1000'dan tulpar bolatındığı anıq. Olay bolatın bolsa deputatlardın altında maksat müdde boldı. Endi mindettir men javapkerşilikter tur. Olay bolatın bolsa barşanızğa sättilik tileymiz. Көп рахмет. Я, облыс бойынша сайлау барысында ешқандай заң бұзушылықтар болған жоқ. Жалпы бәсеке өте жоғары деңгейде болды. Барлығы 665 кандидат сайлауға түскен. Соның ішінде мәжіліске бір мандатты округтер бойынша 21, ал қалған 644-ті барлық деңгейдегі мәслихат депутаттары сайлауына түсті. Бұл дегеніңіз бір депутаттық мандатқа кемінде 3-4-тен үміткер бәсекеге түсті деген сөз. Армангүл, сөз сізге, өзіңізде. Рахмет. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев мәжіліс пен мәслихат депутаттары сайлауында дауыс берді. Президент бүгін таңертең Елордадағы Әл-Фараби атындағы оқушылар сарайында орналасқан нөмірі 59-шы сайлау учаскесіне барды. Айта кетейік, бұл учаскеде 2861 сайлаушы тіркелген. Парламент сайлауы президент ұсынған саяси реформалардың заңды жалғасы. Өйткені бұған дейін конституцияға өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Сенат пен мәжілістің қызметі қайта қарастырылды. Бірқатар конституциялық заң қабылданды. Сайлау елдегі өзгерістерге жаңа серпін береді. Бүгін дауыс берген билік өкілдерінің пікірі осыған саяды. Елордадағы ұлттық кітапханада орналасқан нөмір 111-ші сайлау учаскесі. Мұнда келіп дауыс берген азаматтардың арасында парламент сенатының төрағасы Мәулен Әшімбаев та бар. Ол соңғы жылдары елімізде жүргізілген жүйелі жаңғыртулардың нәтижесінде барлық саяси құрылым мен қоғамдық саяси қатынастардың парадигмасы түбегейлі өзгергенін айтты. Енді осы сайлаудың ашық, әділетті түрде толықтай заңнаманың негізінде өткізу керектігін президентіміз бірнеше рет айтқан болатын. Соған байланысты тиісті органдардың тарапынан барлық жұмыстар жасалды. Сол себепті енді осы сайлау толықтай заңнаманың негізінде, толықтай халықаралық стандарттардың негізінде, бәсекелі түрде, ашық түрде, әділетті түрде өтеді деп сенеміз. Тап сол нөмір 111-ші сайлау учаскесінде премьер-министр Әлихан Смайылов та келіп өз таңдауын жасады. Сайлау елдегі өзгерістерге жаңа серпін береді. Мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин дауыс бергеннен кейін журналистермен сұхбат барысында осылай деп айтты. Сондай-ақ мемлекеттік кеңесші осы жолғы сайлаудың маңызы зор екендігін атап өтті. Өйткені бұл сайлау мемлекет басшысы қолға алған реформалардың жүзеге асып жатқанының көрінісі. Осыған дейін пропорционалды жүйе болғаннан кейін негізінен тек қана жаңа партия мүшелері ғана сайлауға салатын еді. Енді на бір мандаттық округтар бойынша сайлау енгізілгеннен кейін сонымен қатар қарапайым азаматтардың міндетті түрде бір партияның мүшесі емес жай адамдардың да сайлауға түсуіне мүмкіндік ашылды. Бұл ең алдымен сайлау құқығының кеңеюінің белгісі, сайлау таңдауы кеңеюінің белгісі. Екіншіден әрине бұл сайлаушыларға өкілетті органдарға өз өкілдерін таңдауға мүмкіндік береді. Айта кетейік, елімізде сайлаудың ұлттық заңнамаға және халықаралық нормаларға сай өту үшін барлық шара қабылданды. Сайлау барысына мониторинг жүргізу үшін 12 халықаралық ұйым мен 41 елден 700-ден астам байқаушы аккредиттелген. Азамат Бейбітұлы, Олжас Берікбай, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана. Ал Қазақстан Халық партиясының төрағасы Ермұхамбет Ертісбаев Елордадағы оқушылар сарайында орналасқан нөмірі 137-ші сайлау учаскесінде дауыс берді. Ол саяси науқанда тарихи және шынайы бәсекелестік болады деген сенімде. Еске сала кетейік, қоғамдық бірлестіктен мәжіліс депутаттығына 66 үміткер ұсынылған.
Былгы сайлоодагы тагы бир өзгөрүш, мажилис депутаттарынын мандаты кыскарды. Буга дейин парламент мажилисинин 7-ші шақырылымында 107 депутат болганы белгилі. Саясий додадан кейин өтетін мажилис отырысындагы таблога катысып отургандар 98 деп жазылат. Кыскартылган бул 9 мандат осы уақытқа дейін Қазақстан халқы ассамблеясы атынан сайланатын депутаттарға тиесілі болатын. Ая Мүтәлі мажилис залына барып, жаңа сайланған депутаттардың қандай тәртіппен отырғызылатын біліп келді. Біз қазір жалпы отырыс өтетін мәжіліс залында тұрмыз. Депутаттар әр заңды дәл осы жерде қарап, осы жерде қабылдайды. Мұнда шамамен 150 адамға арналған орын бар. Төрдегі бұл орынға мәжіліс төрағасы жайғасады. Оның екі жағындағы мына орындарға екі орынбасары отырады. Спикер креслосының оң жағына мінбері қойылған, мұнда заң жобасын таныстыруға келген орган өкілі баяндама оқиды, әрі қосымша депутаттардың сауалына жауап береді. Ал өзге мәжілісмендер жалпы отырыс залында партиялық тізіммен емес, аты жөнінің әліппедегі реттілігімен жайғасып отырады. Ал мына бұрыштағы орындықтар министрліктер мен мәжіліс аппараты үшін арналған, мұнда заң жобасын таныстыруға келген қонақтар жайғасады. Ал депутаттардың орнына келер болсақ, үстелінде кез келген уақытта пікір білдіруге микрофон және оны қосуға арналған дыбыс күшейткіш құрал бар. Сондай-ақ мұнда аты жөні жазылады. Одан бөлек заң жобасын қарауға қатысып отырған депутаттарды тіркеу батырмасы берілген. Одан бөлек құжатқа қарсылар екінші, ал қалыс қалғандар үшінші, жақтағандар төртінші тетікті таңдау жасауына болады. Депутаттар дауыс бергенде нәтиже көрсетілетін табло қазір өшіп тұр. Жуырда бұл тақта қайта қосылып, онда бұрынғы 107 санының орнына қатысып отырғандар 98 деп жазылады. Ал мәжіліс залында 4 есік бар. Депутаттар отырыс аяқталысымен өзіне ыңғайлы отырған жеріне жақын жерден шығып кете алады. Айя Мүтәлі, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық арнасы. Қазақстанның көп өңірінде сайлау учаскелері жабылып, комиссиялар дауыстарды санауға қамданып жатса, Ақштың Сан-Франциско қаласында сайлау енді басталды. Меншікті тілшіміз Жалғас Сәдібекұлы толықтырсын. Әріптесімді тікелей эфирге қосу үшін тачтың көмегіне жүгінейік. Міне, Ақштан қазір біздің тілшіміз Жалғас Сәдібекұлы. Жалғас Армангүл, Сан-Франциско қаласында енді ғана сайлау учаскесі ашылды. Себебі Астана мен арада 13 сағат уақыт айырмашылығы бар. Соған сай әлем бойынша да ең соңғы болып Ақштың осы қаласындағы учаске жабылады. Жалпы Америка жерінде 3 сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. Ел астанасы Вашингтон мен қазақтар көп шоғырлаған Нью-Йоркта дауыс беру 3 сағат бұрын басталған еді. Азаматтар таңмен таласа тұрып келіп, өз таңдауларын жасап жатыр. Алғаш дауыс берген Назерке Төлеубай есімді қарындасымыз 21 жасар қазақ қызы әрі тұңғыш рет парламент сайлауына қатысып тұрған айтады. Шетелде бірінші дауыс беруім. Осы сайлаудың ерекшелігі әйелдерге, жастарға және мүмкіндігі шектеулі азаматтарға көбірек мүмкіндіктер беріледі. Және де өзім қатарлас жастардың парламентте дауыстары көбірек естіледі деп ойлаймын. Сондықтан да осы сайлаудан күтетін үміттерім көп. Жалпы ақш бойынша ұзын саны 400-ей адам дауыс беруі мүмкін. Оның ішінде осы елде уақытша тұрып жатқандар, жұмыс бабымен келген азаматтар, білім қуып жүрген студенттер және елшілік қызметкерлер бар. Айта кетейік, қолданыстағы заңға сәйкес шетелде дауыс берудің өзіндік ерекшеліктері бар. Бюллетендерде мәжіліске сайлауға түсіп жатқан партиялардың тізімі ғана болады. Яғни төменгі палатаға бір мандатты округ бойынша өзін өзі ұсынғандар мен мәслихат депутаттығына үміткерлер қосылмайды. Армангүл. Рахмет, Жалғас. Түркияда да бүгін сайлаушылар белсенді, легімен келіп жатқан азаматтардың көбі сол елде оқитын студенттер. Ел болашағына бейқам қарамайтын жастар тіпті Ыстанбұлға көршілес қалалардан да келіп дауыс беріп жатыр. Түркияда саяси науқан қалай өтіп жатыр екен, Анадолы еліндегі тілшіміз Айдос Әшімұлын тікелей эфирге қосайық. Айдос, естіп тұрсыз ба? Армангүл, тұрған Ыстанбұл қаласындағы номері 255-ші сайлау учаскесінде дауыс берушілер лег-легімен келіп жатыр. Қазір шамалы саябырсыды. Түркияда дауыс беру учаскелерінің жабылуына әлі бірнеше сағат бар. Осында тіркелген 500-ге жуық азаматтың басым бөлігі түске дейін таңдауларын жасап үлгерді. Тіпті дауыс берушілердің көптігінен
сайлау учаскесинин алдында узун сонор кезекте пайда болду. Көпчүлүк саясий чарага отбасылар менен кичинтей балдарын да ертип келип жатыр. Азаматтык устанум билдирүүгө келгендердин арасында алгач рет дауыс берген жаштар да көп. Стамбул қаласындағы сайлау учаскесине көршілес Бурса, Сакария қалаларында да еліміздің азаматтары келіп жатыр. Наурыз мейрамы қарсаңындағы саяси науқанға келгендерге Стамбулдағы бас консулдық ыстық палау таратып, мерекелік көңіл күй сыйлады. Ал Түркиядағы үш сайлау учаскесінде де осы уақытқа дейін ешқандай заң бұзушылық тіркелмеген. Енді Еуропада саяси науқан қалай өтіп жатыр екен, оны білу үшін мен сөз кезегін Бельгиядағы әріптесім Нұрсұлу Қасымға беремін. Нұрсұлу. Рахмет Айдос. Бельгияда, Еуропада сайлау өте қызу жүріп жатыр. Отандастарымыз Брюссельден 100-200 шақырым жердегі қалалардан Люксембург елінен келіп дауыс беруде. Әсіресе жастар өте белсенді. Алыстан жол жүріп келгендердің құрметіне әрі Наурыз мерекесіне орай елшілік қандастарымызға мол дастархан жайған, елді сағынған жерлестеріміз ұлттық тағамдардан дәм татып мәре сәре. Келе жатқан Наурыз мерекесі құтты болсын. Және бүкіл қазақстандықтарға еліме тек тату мен бейбітшілік тілеймін. Желаю, чтобы Қазақстанымыз өркендеп дами берсін, елімізде тек бейбітшілік болсын. Отбасымызбен 2 жылдан бері жұмыс бабымен Люксембургта тұрып жатырмыз. Отанымызды қатты сағындық. Бельгияда сайлауға қатысуға ниет білдірген 200-ге жуық адамның басым бөлігі дауыс берді. Брюссель уақыты Астана уақытынан 5 сағат артта екенін ескерсек, қалған азаматтарымызда сайлау учаскесінің жабылуына дейін өзінің конституциялық құқын пайдаланып, таңдауын жасайды деген сенімдеміз. Армангүл. Рахмет әріптестер. Ал сайлаушылар Я енді шетел ақпарат құралдарында жарық көрген материалдарға тоқталсақ, бүгін Қазақстандағы сайлау жөнінде ірі халықаралық агенттіктер мен телеарналар және өзге де медиа ұйымдар хабар таратып жатыр. Солардың кейбіріне тілшіміз шолу жасайды. Қазақстандағы сайлау әлемнің маңдайалды ақпарат құралдарының назарына тыс қалған жоқ. Солардың бірі France Press елімізде 20 жылдан бері алғаш рет тәуелсіз кандидаттардың парламентке өтетінін хабарлады. Және де франциялық тілші кандидаттар арасында әйелдердің, жастардың, мүгедектердің де бар екеніне мән берген. Осы тақырыпқа Түріктің TRT World арнасы да материал жариялады. Қазақстанда бүгін кешке дейін 12 миллиондай адам дауыс беруі керек, ал бұрынғы парламент қаңтарда таратылды. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев мәлімдегендей, сайлауды мерзімінен бұрын өткізу елді модернизациялауға серпін береді, дейді Стамбулдық телекомпания журналисі. Ал Американың Associated Press агенттігінің хабарлауынша, бүгін қазақстандықтар жаңа энергиялы парламентті сайлайды. Сонымен қатар бұл материалда да Қазақстанның заң шығарушы билігінің реформаланып жатқаны айтылған. Американың Bloomberg агенттігі қазақстандықтардың дауыс беріп жатқанын хабарлай отырып, бақ сынайтын 7 партияның екеуінің жаңа екеніне тоқталған. Сонымен қатар мақала авторы бұл саяси шараны үкіметті қайта іске қосудың соңғы сатысы деп атапты. Қазақстандағы сайлау Жапонияның Nikkei Asia қаржылық басылымының да назарына ілікті. Осы жолы халық дауыс берер қарсаңында бүкіл елде плакаттар ілініп, әлеуметтік желілерде қызу пікірталас жүріп, саяси науқан әдеттегіден әлдеқайда жанды көрінді, дейді токиолық тілші. Әзербайжанның тренд басылымы болса, бүгін Қазақстанда депутаттардың қандай жүйемен сайланатынын түсіндіруге тырысса, Ресейдің ТАСС агенттігі Қостанай облысының тұрғындарының ең жоғары белсенділік байқатқанын атап өткен. Данияр Қайыртай, Арсан Рысбек, Бауыржан Бірлібаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана. Елімізде өтіп жатқан сайлау тарату үшін шетелден 230-дан астам журналист келген. Олардың арасында әлемнің белді ақпарат агенттіктерінің өкілдері бар. Бақ өкілдері Бельгия, Грузия, Оңтүстік Африка тәрізді әлемнің түкпір-түкпірінен келген журналистер дауыс берудің әділ, ашық өтіп жатқаны куә болғанын айтады. Бұған қоса олардың пікірінше, Қазақстандағы процестің өтуі өзге елдер үшін үлгі бола алады. Шетел бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері сайлаудың демократия принциптеріне сай өтуі елдің саяси конституциялық реформаларының көрінісі деген пікірде. Сайлаушылардың жоғары белсенділігін ерекше атап өткім келеді. Менің өз елімде халықтың саяси белсенділігі төмендеп барады. Сіздерде дауыс беруге халықтың 70% барса, бізде тек 35% қатысады дер едім. Дауыс беруде жоғары деңгейде ұйымдастырылған халықаралық бақылаушылардың да саны көп.
Бул менин Казакстанга 5-чи мәрте келуум. Саясий конституциялык реформалардын сайлоо науканына акпалын зерттедим десе де болот. Элдин саясий өмүрүндө жаштардын, айелдердин белсенди катышып жатканына куа болуп отурмун. Саясий партияларга да көбүрөөк мүмкүндүк берилген. Арине, бул кыска убакыт эмес, биртиндеп жүзөгө асатын процесс. Осы сайлоо кезинде маган жаштардын дауыс берүүгө көптөп катышуу үлкөн асер калтырды. Ал Европада керисинче олардын саясаттагы белсенділиги төмөндөп барат. Оралда әлеуметтік сауалнаманы Демократиялық институттағы ғылыми зерттеу ассоциациясының өкілдері жүргізді. Экзитпол сұхбат алушылары сайлаушыларға сұрақ қойып, ерікті түрде кімге дауыс бергендерін жазып алды. Жиналған мәлімет құпия түрде сақталады. Бұл сайлаудың алдын ала қорытындысын білу үшін және қатысушылардың белсенділігін байқау үшін жасалатын әлемдік тәжірибе де бар іс-шара. Таңғы 7-де басталған сауалнамаға бір күнге бір сайлау учаскесіне 40 адамнан дауыс алуымыз керек. Ол да әр кезеңге бөлінеді. Сауалнама нәтижесі 19 наурыздан 20 наурызға қараған түні Астана уақытымен түнгі 12-де Қазақстан ұлттық телеарнасының телемарафонында жарияланады. Таңертең 7-де басталған сауалнамаға бір күнге бір сайлау учаскесінен 40 адамнан дауыс алу керекпіз. Ол да әр кезеңге бөлінеді. Сауалнама нәтижесі 19 наурыздан 20 наурызға қараған күні түнгі 12-де Астана уақытымен Қазақстан ұлттық телеарнасының телемарафонында жарияланады. Я бүгін миллиондаған отандасымыз сайлау учаскелеріне барып, таңдау жасап жатыр. Маңызды сәтті суретке түсіріп, әлеуметтік желіде жария еткен жерлестеріміз де жетерлік. Елге құтты болсын. Дауыс бермеңдер. Бәйдібек ауданының өнерпаздары саяси науқанның шырайын келтірді. Ән шашу мен босағаттаған азаматтардың әрекеті сайлауды мерекеге айналдырды. Ернур, Бекнур, Әлинур. Шем жетелеген Алдабергеновтар отбасының суреті де желге жылымыға келді. Жетісудың көкпаршылары сайлауға сәйгүлгін сайлап келген. Көкпаршылар барған сайлау учаскесінің төрағасы барлық әділ өтіп жатыр. Ешқандай тәртіп бұзушылық болған жоқ деп жазған. Басқа-басқа түйе мінген дауыс берушілерге Талдықорғанда таң қалмаған адам қалмаған шығар. Еліміздің болашағы үшін әрбір дауыс маңызды. Жетісудың театр тарландары наурызды сайлаумен қоса тойлатты. Павлодарлық Қобланбек Қожин есімді қолданушы өз таңдауымды жасадым деген сурет жариялады. Жалпы бюллетенді жәшікке тастап тұрған суреттер бүгін желіде көп тарады. Бұдан ақ азаматтардың белсенділігін байқауға болады. Тіпті кей жерде кезекте тұрған сайлаушылардың да видеосы тарады. Денсаулығына байланысты сайлау учаскесіне жете алмаған азаматтарға сайлау жәшігі жеткізілді. Ал Батыс Қазақстан облысы Жосалы ауылында алдымен келген ақсақалдың иығына шапан жабылды. Мысыр мемлекетіндегі елші Қайрат Ламашариф «Жаңара бер, әділетті Қазақстан» деген жазба жариялаған. Ғабит Бөкенбай, Бауыржан Бүрлібаев, ұлттық арна. Ал Жамбыл жеріне Маңғыстау облысынан құдалыққа барған 40 құда өз таңдауын жасады. Қонақ болып келген құдалар қыз бергенің назынан бөлек науқаны да бар дейді. Осылайша маңызды күннен тойшыл қауымда тыс қалмады. Ал Тараздағы саяси дода барысында ұлттық ойындарда ұмыт қалған жоқ. Сайлаушылар спорттық сайыстарға қатысып бір сергіп қалды. Данияр Әлімқұл өңірдегі өзге де қызықты сәттерді сабақтайды. Жамбыл жеріне қыз берген маңғыстаулық меймандар қос тойды қатар ата өтеміз деп қуанышты. Назы бөлек құдалардың науқаны да ерек болып тұр. Сарсудың сері жігітін күйеу бала қылған қонақтар той тойлап жүріп сайлауды да ұмытпапты. Саяси науқанның Қазақстанның болашағы еліміздің жоғарылап ілгерілей беруі сондай үміттеріміз бар енді болашақ. Ал тараздық Есет ақын сайлауға келушілердің көңіл пернесін домбырасының шегімен қатар қақты. Сондықтан учаскеге ерте барып, үміткерлер тізімімен танысыңыз. Жаңашыл депутаттар өту үшін маңызды бәріңіздің дауысыңыз айқай ақыл. Саяси науқан сайлау барысында салт дәстүрлерімізде ұмыт қалған жоқ. Ұлттық ойындарда ұйымдастырылып, асыр салып асық атқандар мен дойбы ойнап күш салыстырғандарды да көруге болады. Арман.
Ал алғаш дауыс берген 9000-нан астам тұрғынның ішінде Жәния мен Сәния есімді егіздер де бар. Қобалжып тұрмыз бір жағынан, бірінші сайлауға қатысқандықтан. Дауыс беріп қазақстанға дауыс үлесімізді қосқанымыз үшін өте қуаныштымыз әрине. Жамбыл облысында 720 мыңға жуық сайлаушы тіркелген, олардың жартысынан көбі түске дейін дауыс беріп қойды. Данияр Әлімқұлы, Ғани Айдарқұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Тараз. Жетісу облысындағы 450 мыңға жуық сайлаушының басым бөлігі ауылдық жерде тұрады. Дәл қазір көктемгі дала жұмыстары және мал төлдету науқаны қызып тұрса да, малшы қауым саяси науқаннан шет қалған жоқ. Ақтекше ауылы Шағантауының етегінде орналасқан. Маңайында бірнеше қыстақ бар. Қазір оларда мал төлдету науқаны басталды. Қуаныш Мұхамедшинов шопандармен бірге қойына жемшөп салып, бірден ауылға тартты. Ағында сайлауға барып қайтсақ, жақсы болар еді. Еліміздегі әрбір саяси науқаннан қалыс қалмай жүрген шаруаның айтуынша, бұл сайлау мемлекеттің ертеңгі күнін айшықтайды. Сондықтан өз таңдауын жасауға уақыт тауып, сайлау учаскесіне арнайы келді. Көктем уақыты, сақман уақыты қауырчақ, бірақ халқымыз үшін бәріміз дауыс беріп, бәріміз халық үшін қызмет ететін адамдарды сайлауға тырысып, бәріміз кеп атырмыз, бәріміз жақсылықта осы сайлаған адамдарымыз жақсылық осы халыққа жақсылық тілейтін адам болсын. Жалпы бұл елді мекенде 1500-ге жуық халық тұрады. Тұрғындардың басым бөлігі түске дейін өз таңдауын жасап тастады. Еліміздің тағдыры үшін, болашағы үшін халқымыздың осындай мүмкіндіктерді пайдаланып, мүмкін деп өз дауысымызды беріп жатырмыз. Өз қалауымызды қалап. Болашақта енді мына ауыл ел жұртымыз тыныш болып, Қазақстанымыздың өркендеп өсіп жақсы болуына тілектеспіз енді. Жетісу облысының тұрғындары таңғы 7-ден өз конституциялық құқықтарын пайдаланып дауыс беруге белсенді қатысты. Тіпті талдықорғандық бірнеше тұрғын ел болашағы жарқын болсын деген ниетпен сайлауға түйе мініп келген. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Жетісу облысы. Астанадағы сайлау науқанының ұйымдастырылуына шетелдік байқаушылар жоғары баға берген. Оған кез келген азаматтың дауыс беруіне жағдай жасалғаны себеп болған. Отандық мамандарда жүктелген міндетін аса ждахатпен орындап жатыр. Құрбанәлі Құрмаш Астанадағы нөмірі 41-ші сайлау учаскесінде байқаушы қызметін атқарып отыр. Ол өзіне жүктелген жауапкершілікті сезініп, процесті мұқият бақылауда. Дауыс беру кезінде орын алған кез келген заңсыздық оның қырағы жанарынан жасырына алмайды. Белсенді бүгінгі науқанның ойдағыдай өтуіне барынша атсалыспақ. Бүгін маған сенім ретінде сеніп тапсырып отыр бүгінгі бақылау күнін. Сондықтан мен өзім міндетімді адал атқарып отырмын деген сенімдемін. Таңнан бері отырмыз. Енді ары қарай кешкісін белгілі болады деп ойлаймын. Мен бүкіл әділ өтеді деген ойдамыз енді сайлаудың бәрі. Ал 58-ші сайлау учаскесінде 645 адам тіркелген. Оларды дауыс беруге асығуда. Тіпті отбасымен келген азаматтар бар. Ал сайлаудың заңға сай өтуін қазақстандық байқаушылардан бөлек халықаралық ұйымдарда қатаң бақылап отыр. Шетелдік бақылаушылардың саны өте көп болды. 40-қа жуық болды. Әрқайсысына әртүрлі тосын бір сұрақтарды қойып жатты. Бірақ көңілдері біздің өтіп жатқан сайлауға толды. Себебі өздері жарты сағаттай, 15 минуттай отырып бақылаған кезде келіп жатқан адамдарға ешқандай кедергі жоқ. Балаларымен келіп жатыр, немерелерімен келіп жатыр. Оларға аздаған өзіміздің сыйлықтарымызды ұсынып жатырмыз. Қала бойынша 19 мың мүгедектігі бар азамат дауыс беруге құқылы. Мыңнан астамы қоларба көмегімен қозғалады. Бүгін оларға 40 арнайы көлік қызмет көрсетуде. Сонымен қатар сайлау учаскелерінде де мүгедектігі бар адамдардың жүріп тұруына жағдай жасалған. Серік Селеубайұлы, Айдос Ерболұлы, Берік Нұрхаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана. Ұлттық арна ұйытқы болған сайлау 2023 онлайн марафоны 12 сағаттан бері үздіксіз тікелей эфирде хабар таратып жатыр. Ауқымды шарада бақ өкілдері, министрлер, қоғам белсенділері, өнер жұлдыздары және байқаушылар жүр. Сайлау процесін қадағалауға келген шетелдік қонақтар қазақтың тыныс тіршілігімен танысып, мәдениетіне баға берді. Әріптесім Ая Мүтәлі дәл сол алаңнан ақпарат беруге әзір тұр екен. Қосайық. Ая, сөз тізгіні өзіңізде. Армангүл, онлайн марафонның қызығы таусылғаны жоқ. Мұнда жаңа ғана сенат депутаты Ләззат Қалтаева ерекше жандардың мәселесін көтерді. Сенатор өзі де мүмкіндігі шектеулі жан болғандықтан басынан өткен хикаясын баяндап, ерекше жандарға көрсетілуі қажет көмектерді атап өтті. Бұдан бөлек медицина саласындағы да проблемалар қозғалды. Қоғам белсенділері аурухана жетіспеушілігі, дәрігерлердің тапшылығы және міндетті медициналық сақтандыру қорындағы шешімін таппай келеді.
келе жатқан мәселелерді көтерді. Ал дәл сол сұрақтарға дәл осы жерде денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиниаттың өзі жауап берді. Жалпы қоғамдағы мәселелерден бөлек мұнда ән айтылып, би билеп шара өте көңілді өтіп жатыр. Мұндағы атмосфераны жеткізу мүмкін емес, оны сезіну үшін дәл осы жерге келу қажет, немесе Қазақстан ұлттық арнасының тікелей эфирін тамашалау қажет. Тағы бір айта кетерлігі, жаңа ғана дәл осы жерге Ішкі істер министрлігі мен бас прокуратура өкілдері келіп, сайлау барысы жайында ақпарат таратты. Ол жайында кейінірек айтатын боламын. Мендегі бар ақпарат осы. Армангүл. Рахмет, Ая. Я, онлайн марафон өте қызық өтіп жатыр. Келулеріңізге болады. Ұлттық арнаның өңірдегі және шет мемлекеттердегі меншікті тілшілері сайлау барысы жөнінде жедел әрі дәйекті ақпарат таратуда. Сағат сайын тікелей эфирде жұмыс істеп жатқан тілшілердің кадр сыртындағы қым-қуыт тіршілігін Жандос Темірғали жеткізеді. Сен қараны қадырдың қазірдің ортасына тұрасың, басқа неге қарай ауыспайсың, бұлай бұлай кетіп қала алмайды. Қай учаске барамыз қазір? Жетінші учаске барамыз. Таңғы 5 техникалық дайындығымызды пысықтап, артынып-тартынып сайлау учаскесіне асықтық. Уақыт тығыз, Астанамен сағат айырмашылығы тағы бар. Ұрыста тұрыс жоқ, санаулы минуттардан кейін эфир. Әріптесімді тікелей эфирге қосайын. Жандос, қайырлы таң. Өңірде қанша учаске жұмыс істеп тұр? Ләйлә, қазір өңірде 269 сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. Смартфон және сымсыз құлаққап, алақандай ғана құрылғының көмегімен тікелей эфирге қосылып, мұқымелге ақпарат тараттық. Кідіріс болмады, бәрі сәтті шықты. Ал солтүстіктегі тілші Эльмираның эфирге шығу үшін спутникке қосылуға тура келді. Бір минуттық тікелей қосылымның артында үлкен жұмыс тобының еңбегі жатыр. Онға жоқ техникалық қызметкер түгелдей аяғынан тік тұрды. Орталық сайлау комиссиясы мәліметінше, әсіресе ауыл тұрғындары белсенді. Қайырбек, басқа жолмен жүрейік, ары қарай өте алмаймыз. Қызылсудың құрсауындағы Батыс Қазақстан облысындағы тілші мен оператор бол. Тасқыннан зардап шеккен саяжай аумағына арнайы барды. Жол әбден діңкелетті. Баубақша қауымдастығында 20 мыңға жуық тұрғын бар. Меншікті тілші олардың саяси науқаннан қалыс қалмағанын жеткізді. Қазақстан азаматтары осы жерге келіп дауыс беріп жатыр. Ал Варшавада сайлау науқаны қалай жүріп жатқанын әріптесім Аидадан білейік. Ұлттық арнаның шетелдегі тілшілері де алғашқылардың бірі болып ақпарат таратты. Әлемдегі 10 шақты мемлекеттен қазақстандықтардың дауыс беру барысын баяндады. Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, өңірлердегі тілшілердің көмегімен Қазақстан ұлттық телеарнасы, Атырау. Я, журналистің жұмысы оңай емес. Келесі ақпарат топтамасы 21:00-де шығады. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар.